Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Бүгін біз алгебра 7-ші сынып 6-9 есепті шығарамыз. Бұл жерде екі бөлшекті қосу қажет. Мұнда ортақ бөлім береміз. Бірінші қосу үшін x квадрат ортақ бөлім болады. X квадрат x квадратқа бөлсек 1 түседі. X квадрат x-ке бөлсек мұнда x түседі. Сонда 2a минус 3x болады. Бірінші бөлшек міне осылай қосылады. Енді екінші бөлшекті шығарамыз. Екінші бөлшек 5x бөлінген a квадрат минус 2y бөлінген a куб. Енді ортақ бөлім a куб болады. A кубты a квадратқа бөлсек мұнда a түседі. A кубты a кубқа бөлсек мұнда 1 түседі. Екеуін көбейтсек 5ax болады. Минус мына екеуін көбейтсек минус 2y болады. Бұл бізде екіншісі. Енді үшіншісін шығарамыз. Үшіншісі 1 бөлінген m-нің 4 дәрежесі n куб плюс 2 бөлінген m куб n-нің 4 дәрежесі. Ортақ бөлім айнымалының үлкен дәрежесі m4 пен m3-тен m-нің 4 дәрежесі алынады. n куб пен n3-тен n-нің 4 дәрежесі алынады. Енді мынаған бөлетін болсақ, мұнда n түседі. Мынаған бөлетін болсақ, мұнда m түседі. Сонда n қосу 2m болады алымы. Төртінші 3 бөлінген x куб y куб азайту 4 бөлінген x-тің 4 дәрежесі y квадрат. Енді бұл жерде x куб пен x-тің 4 дәрежесіне x-тің 4 дәрежесі алынады. y куб пен y квадраттан y куб алынады. Енді мынаған бөлетін болсақ x болады. y кубты y бөлсек 1 болады. Мынаған бөлсек y түседі. Сонда 3x азайту 4y болады. Бұл бізде төртінші есептің шығарылуы. Сонымен есептің шығару жолы осындай. Егер есептің шығару жолы түсінікті болса, лайк басып, комментарий жазып, каналыма тіркеліп кетсеңіздер болады.